біз қалайда осы мына көпке ашылық, көп көпшілікке бағыну керек біз жер бетіндегі тірілеріміз ашылықпыз, біз, біз өлілерге өлі, өлі риза болмай тірі баймас деп әр адам өзі әр адамның мысалы әр пенденің жеті атасы бар көп қой ол сен жеті атаңа бағынбайтын болсаң көпке бағынбайтын болсаң онда сен соны құранда да айтады сендер өздерің қауымдарың дұрыс түземей алла сендерді түзету емес алла дейді Бір тұтас тілектерді қабыл етуші дейді біз не істейміз енді жеке жеке өзімізге бір алла тауып алдық та мен жеке аллаға аллаға жаным енді сөйтеміз де енді оны оны қалай алла тағала бізге көрсетіп қойған бір алла дейді бір деген не ең сандардың ең сандардың ішінен ең көп сан бір яғни біздің әр әрқайсымыз жеке жеке жалғыздық бір деген әр адамның жалғыздығы түбінде бір болады жақсы аға ә. енді қазір міне мына шипа туралыға, иә шипаға қайтадан оралсақ біз енді сол қазіргі осы құран арқылы құнды құран үні арқылы біздің рабымыздан беріліп жатқан деректер бар сол деректерді қын, біз қалай не, ұныз, біз қазір осының мектебін ашуымыз керек бұны енді ал мені осы менің ақуларым бар шәкірттерім бар осы дерек керемет Құрға... алып береді деген осы ақымақтық та себебі не бұл бұл туралы қандай болу керек мына енді құран үні деген не осы жерде тұрған салқ мына мектеп ашылатын болса сол мына емдеуді шипаны сон үйрететін осынай болса қараңыз енді мысалы соны тексеругео астанадан алған деректі маңғыстаудан немесе атыраудан тексеруге болады дәл сол дерек өйткені құдайдың құдіреті сол анау тұрған сырқат белгі мысалы бір адам сырқат белгі қойды ма сол мына осы қазақстанда қанша қала болса сонша қаладағы жаңа мектептерден дәл сондай болып түсу керек егерде ондай бір болмайтын болса онда онда бір жалғандық міне өл. деген көп деген өзінің қасиетін қазір осылай тексеретін жүйесі бар міне бірлік жүйегі болу керек та да? біздің енді сол ә, ө, осы бірлік жүйе арқылы бірлік жүйені қалыптастыруға біз қазір соған мемлекеттің өзі мүдделі болу керек жақсы аға ол түсінікті ол қазір болмайтын жағдай өйткені welcome... енді тұра кешіресіз жаңа температура құрт өледі дедіңіз сол қамшы сол құрттарды температура көтере ме қамшыға келейікші жаңа шипа туралы айтайықшыенсоны тағы мынандай мынандай нәрсе пайда болады да бұл жерде қазір біз осыны айтамыз соны мен енді түсіндіріп айтамын қамшымен тұра дұрыс қой енді қандай қандай ауру болсын мысалы спид болсын сахарный диабет су мына сусамбр дейді қандай ауруда емделуге болады емделеді бірақ сол ем әр адамның өзінде тұр дұрыс мына қамшы адам ол сондай дәрежеге тазалыққа жету керек өйткені ол сол адамның ауруымен ауыра білу керек мысалы біз Егі қазір қамшы ұстайтын қазақстанда адамдар көп па қамшы ұстайтын екінің екінің біріне оның біріне ұстатуға болады жетеді өйткені бәрі әулиенің кезінде атасы бақсы болған бірақ оған тәрбиелеу үшін қазір мүмкін емес ә, сол қамшымен дегенді қазір өзі ойлайды да келемін қамшылатамын да мен соны жазылып кетемін оның бәрі ақымақтық та ең бірінші Ә, бұл қазіргі жағдайда сол қамшыға емделуге келу ішінде әр адамға әуелі өзін өзін емдей білу ем өзінде тұр көрдің ба ана сол құртты сол ешқандай иісін келтірмейтіндей сыртқа иіс шықпайтын қылып сол ана өріс жабылатындай дәрет алуды меңгеру керек сол адам әуелі мысалы сол адамды ыы бірінші осы ордаға әкелместұрн бұрын соны дәрет үйрету керек соны киімді үйрету керек сосын енді қазір барлық жерде ордалар ашылу керек та сол ордалар енді біз енді мына қамшыменен ал жарайды енді енді қамшымен оның құртын өлтірдің оның ішінде бос кеңістіктер пайда болды бірақ сол бос кеңістіктерге мына өріс әлі толық қатаймаған оның өйткені ол өмір бойы арлы болып өмір сүрген жоқ ар меңгере жет өрісінің қолы кәдімгі пайда болғанмен де оның сыртында арсауыты болу керек оған ұзақ уақыт не керек өзі мына ә, ар ұяттан аттамай өмір сүру керек та да? ол ойлағанның өзінде де біреуге жамандық ойлауға болмайды ал сауап жасау керек сол сауаппенен ғана ол сыртына тағы мына кебенек деген өрісін алады бірақ енді сондықтан соған дейін ол оны екінің бірінің қолынан келмейді ол мысалы намаз оқып жүргеннің өздеріне соғанда қиын өйткені біз кез келген жерден біз қателесеміз кез келген жерін байқамай біз күнәпа қателік мыз қазақта мынандай бар бірден қалым сұрасаң жағдайың қалай десең ол құдайға тәубе дейді тәубе деген не кешір деген сөз ғой енді біз неге де айтамыз біз әрбір ісімізге құдайдан тәубешіл қалып қоламыз ғой құдайдан кешірім сұрап отырамыз сондықтан бұның ең тағы төте жолы бар енді қазір енді а енді ана ауруды ол сен киіндіріп оны үлгере алмайсың я болмаса ол қамшыға да көнбейді ол болмайды сондықтан не істеу керек бұл жерде тағы қазақ халқындағы ең біз ұмыт қалдырғанымыз біздің қазір осыны жоғалтып алған нәрсеміз бұнан да қамшыдан да бұдан да тұрған құдіретті не бар ол біздің әулие әбилердің бастарындағы ойпат жерлер яғни нұр сол нұрға шомылдыру керек егерде енді осындай осындай нұрға шомылдыратын бұлақ бастар бар жерлердің бәрін бәрін бар, не істеп жатырмыз қазір мысалы ыыы қазір министрлік алды да арыстан баба ә, ә, әзірет сұлтан бастарының бәріне алды да екі жүз теңгеден кәдімгі билет алады да кез келген адам кіріп туристік орынға айналып кетті да ол келіп ана былғап кетіп жатыр да ол жерде қазір құран оқығанмен де ана құран, құранана ана нелердің бәрі биленеді де өзіңнің тамағын шабады қазір ана иіс сасық қазір әзірет сұлтанң бәрі қалай болса әйелдер жалаңбас кіреді де ы есіктің алдына келеді да бір шүберек тартыасады да ана жерге барып иісін тастап кетеді міне осы не осы бұл да бір ібілістің жұрттың бір ықыласын арттырып қойып іблістің өзінің жаңағы шайтан жамағаттарын ана бұлақтарын бұлғатып жатыр бұл жерде қазір бізге не керек бұл жерде қазір осы біздің мынау рухани тарихи ә, жаңғыру деп жатыр ғой біз жаңғыруды әуелі әулиеә билерден бастауымыз керек та біздің әулия билеріміздің бәрі мемлекеттің қарамағында болу керек сол әулие әбилердің so, бастарын бәрі мелекет алып жатырғон мемлекеттің мем, басында осы дінісіменен қадағалану керек оның басын рухани полиция тұру керек ол жерде ешқандай да дәретсіз мына киім дұрыс адам кірмеу керек мінекей біз соны уағыздауымыз керек сонда сондай біз таза ұстаған сайын қараңыз енді жұрттың бәрі ауру емес қой біреуінде мына рухани жетіспеушілік болады біреуіне бір мына бір, тағдырындағы Ө, көп қуаттарды жаңағындай алмайтын нәрсе ол азық қой енді сол азықты біз алуды осы әулие басында тазарған сайын құранменен оның басы жарық нұрланған сайын кез келген адам сол жерден нұрлатын болады енді қараңыз енді осында осындай қазақ жері сондай нұрланғаннан кейін біз мына ақтық қуатты көбейтеміз да қазақ өзінен өзі қазақ халқы есін жия бастайды аяқ астынан осы неге келе бастайды анау жүрген бұзықтардың өзі Өзің ана бұзықтықтан ажырайды ол өйткені отынан семьясынан біреу ата анасын біреуін зираттататын болса ана баласын демсетті, түседі да міне тілектей қабыл біз тілектеріміздің бәрін өткізетін шығар әулие әмбилердің бастары ғой өйткені ол жерде жерде есік бар көкке саты бар сол жер мен көкке сатыларға біз тілегімізді өткіземіз біздің тілегіміз дереу жетіп барады мінекей бірінші қазіргі бізге осыдан бастауымыз керек бірінші бізге мынау осы дәретті меңгеруді бүкіл осы дәрет арқылы емделуге болады киім арқылы емделуге болады дегенді халыққа түсіндіруіміз керек мынандай жағдай болды совет үкіметінің кезінде менің бір енді жақсы ағайыным бар туысқаным үлкен ғалым ғой ғұлама сол кісі айтады бізге қазір тыйым салып тастады дейді енді ол кісіде енді профессор кісі бізге тыйым салды кезінде совет үкметінің кезінде біз зерттедік дейді мына кейбір ауруларды дейді мына қалың киіндіріп алып Ө, сол киім шештірмей сол киіммен ұйықтатып емдейтін едік дейді сонда дейді ана содан кейін дейді, ана маймен ана бүкіл иістердің бәрі кетеді дейді д сосын ана киімді аласың жуып тастайсың басқа киім ауыстырған кезде ана адам жазылып кетеді дейді міне қараң осында кезінде бол болған ғой қазіргі халыққа киіммен емделуді ұсыну керек сосын енді қамшы деген ол кез келген жерде кез келген жерде қамшылап кез келген ол өте бір ауыр нәрсе өйткені кмен кемі бүтін болу керек енді бүтін болу керек сондықтан сондай енді ол бір қадам енді иә yeah, біз халық қалп жалпы осыны қалыптастыруымыз керек бұл бірінші қадам енді одан кейінгі ә, біз қазір кез келген адамды алады да ін бір, бір жігіт хабарласып жатыр менімен айтады да мен айтып жатырмын мен, мен, мен келіңіз біз білмейміз біреу айтады інім ауыр дейді көтеріліп ауырып жүр дейді біреу осындай дейді мен айттым оны бәрі емдеуге Ө, бірақ енді ол үшін мына оған лайықты орда болу керек орда дегеннің өзі жер мен көкпен жұлдызбен жалғанып тұру керек оның үлкен бір тәрбиесі бар оны. оның оны біз қазір бір сөзбен түсіндіре алмаймыз сосын енді ол ордадағы сол қызмет жасайын қамшытайтын адам мысалы менің өзім он он жылдан өттім ғой қаншама нәрсені кез келген мысалы мен өткенде бір қызылордаға барғанда отыздан артық адам қамшыладым да бірақ қарасаң көбісі қалай осылай жалаңбас келеді мен соны ауырдым өйткені ана жұрттың иткен сасық иісін аласың өрісіңе сонымен тазарып үлгере алмайсың сондықтан мына бір жаңағы бір адам барып жұрттың бәрін қамшылап жазады деген я болмаса елу жүз адам жинап алып соның жынын шығарады деген оның бәрі жалған нәрсе да әр адамға мысалы жеке жеке бір неқыласың сол аурумен ауырасың сондықтан осындай бұл да бір өте бір құпия мына бақсылықты меңгеру деген соған бізге дай, ға, да, соны дайындайтын соны түсіндіретін біздің әрбір облыста қалаларда ауылдарда соның мектептерін ашу керек бұл да оңай жұмыс өйткені бұл ақпараттық тұрда оны түсіндіру керек әйтпесе ұны екі ортада жұрт қалай болса солай пайдаланып бірін біріне қосып береді ана бір біріне тағдырын жасайды осының бір теріс жақтары бар Mm -hmm. енді ға, сонда қазір енді қандай да ауруды болсын осы орда арқылы біз шамалы дайындап сөйтіп барып зираттаталатын болса ол өзіне өзі жазылып кетеді да ә, көбісі сондықтан енді оны көбісі не істейді енді тағы бір не істейді мен садақамды бердім мен осы не қылдым зират құрбандығын шалдым енді мен неге жазылмаймын деген осындай бір надандық не да әр емде әр қайсының қуат та шипа да әр адам өзіне ата ааның байланысты сондықтан бұл жерде тағы да біздің мына қазір қалыпты өте жақсы қалыптас ә, жақсы халықтың несіне сіңіп қалды да осы кезінде ата жолын айтты бұл садақамен байып жатыр жұрттың бәрі осыдан кедейленіп жатыр деп пайғамбарымыздың айтқан мен ал, қыды, ә, жаным қолында болған алла тағаламен ант етейін садақадан ешкім кедей болмады деген анты бар ғой сол садақа беруді садақа біз қуат беруді ғалымдар, одыр біздің немізді тазарту қазір осы масхабшылар ғалымдар қазір керемет болып отыр ғой осы біздің тілшілеріміз жазушыларымыз осы қудалап қазақ халқын осындай дәрежеге түсірді бұның артын неге соқтырды қазір бізде мынау әтектер көбейіп кетті еркектер қанша еркек еркектік бір несі болғанымен де ұрықтар өліп сосын қазір сегіз дейді мына ә, ешқандай мына жыныстық белгісі жоқ қыздар бар дейді туы жатыр дейді мына көгілдір неше түрлі пайда болып жатқандардың бәрі неден пайда болып жатыр осы айналғанда біз бір бірімізге қуат бермеуімізден мен тағдырымызды тазартпауымыздан тағдырымызды жоғалтып алудан қазақ нәсілімізді жоғалтып алды біз нәсілімізді жоғалтып алдық та қазір енді осыдан үш жыл бұрын хабар келген қытайлық нәсілдер астанаға шабуыл жасапаты деді яғни осындай қазір әруақтар қорғап тұр бірақ сол әруақтарға біз жәрдем беріп жатқан жоқпыз біз, біз керісінше не да бізге жан жақтағы мына неден ә, соғыс болған шешендердің нәсілдері бері қарай ауытып келді соған қарап қыздарымыз өзгеріп жатыр да өзге ұлтқа деген құштарлық пайда болып жатыр осылардың бәрі неден болады осының бәрі соған нәсілдер кіріп жатыр біздің өзіміз ата бабамыздың нәсіліннен ажыратып жатырмыз енді соны ажыратудың тағы да бір тәсілін ойлап тапты ол ағылшын тілін меңгеру керек дейі жас балаға дейді да сол ана таңбамен бірге соның нәсілі соның қуаты келеді соның көлеңкесі келеді деген ешқандай бір неде жоқ та ондай білімдерінде жоқ ол ақылға енбейді біз қазір осындаймен өз балдарымыздың балдарымызды, балдарымызды қарасаң қазір балдарымызда қуат жоқ мәңгүттее көшеге шықсаң ана шынымен жастарды аяйсың тыр жала жүр ға тыр жалаңаш жүр нәсіл өзгеріп жатыр бір бір үлкен бір енді қарап отырсаң үлкен бір дағдарыс үлкен бір жаңағы қияметтің алдында осы төрт жылда енді халық дейді мына сондай үлкен қай қасіретке түседі деген хабар келді да төрт жылдың ішінде яғни әрбірдің отбасында өліктер шығады әрбір отбасында осындай қиындық кіреді міне сонымен қазір бізге жеңілдетіп жатыр ғ мына су апатымен әртүрлі апаттармен ескертіп жатыр яғни осындай апаттардан адамды қорқыныш кірген сайын адамға қорқынышпен бірге өлімнен қорқу керек құдайдың барын еске түсіну керек құдайдың құдірет күшін ескеук осының орнына бізде енді ақпарат түрде қарсы соғыс болып жатыр біздің ел байлығымыз жүз қадамменен ә, елбасымыз жүз қадамменен осы неменен сананы рухани сені жаңғыртады ештеңені ойламаңдар бізде өйткені медицина халықта қа осындай не көп бізде ана медицина дамып кетті саған жүректерін ауыстырып береді осындай болады деген бізде керісінше осының бәрін алып тастап жатыр да бұл ол қорыққаннан құдайдан қорыққаннан керінші адамды имам келеді да мына кедейліктен қорқу ертең иман болмаса адам адамнан қорқады иә yeah, иі мына ғашығынды тастап кету анау мынау деген осындай қорқыныштардың бәрі өмірден түңілу деген болмайды да егерде соның енді тағы да міне бұл қорқыныштың өзі ем ол бірақ сосыны қалай мына масхабта айтады сендер өлімнен қорықпаңдар дейді да осының өзі ақымақтық та ең үлкен ақымақтық осында сендер сендер дейді мынау өлімнен қорықпаңдар ертең бәрің де жәннатқа барасыңдар дейді да бұл ә, пайғамбарымыз айтқан ә, ғой ә, алла да сендерге 99 себеп өлім жазды да сосын ә, бір жаңа ажалын жазады сонда егер де кім сол 99 себептен айналып өтсе онда өзің ақ өліммен өледі деген яғни ажал ақ болуы мүмкін ия ажал айтып келмейтін болуы мүмкін бұл жерде біз ажалдан қорқыту қорқуымыз керек көрдіңіз ба себепсіз өліп қалудан қорқуымыз керек та бізде қазір не істейді біздің дініміздің бәрі кеше дулат исабековтың да айтып отқаны дұрыс бізде дінде имам сендер өлімнен қорықпаңдар дейді сендер бәрің өлесің дейді жас бол кәрібір әйтеуір қазір жастарға айтсаң ой өлемін ғой дейді ал бірақ ол ертең қиямет арғы бетте сұрауы бар екен сен алла тағала сенің берген әр адамға адам адамгершілік қарыздарың бар екен өлімнен қорықпау ақылыма симай тұр мен ол көрдің ба мына өлімнен қорықпау емес ә, дұрыс айтқан өлімнен қорықпау қандай өлімнен ақ өлімнен қорықпау керек көрдің ба егерде сен осы алланың берген парзын қарыздарын бала өсіріп отаныңа қызмет адам сияқты өмір сүріп неқылсаң алладан ақ өлім сұра сен жасың келді енді сен ақ өлімнен қорықпа ақ өлім сен ол келедің ғой енді алладан сұрау керек маған ақ өлім бер деп ал енді мына жастарға әлі отыз жаста қырықта оған қандай ақ өлім сол ақ өлім деген өлшем бөлу керек қой ақ өлім кімде болады ол ол үлкендерде болады Оға ақ өлім кімде болады бала шағасын өсірген өзін екен сондай құдайға жақын болған адамда болады ақ өлім деген ал енді ар ұятсыз неқылған жастарға сен намаз оқыдың енді сен өлімнен қорықпа дегенің ақымақтық та ал енді ол оларға сосын кім келе болсын дұрыс ұн, жас болсын кәрі болсын ажал деген бар ажал ол саған айтып келмейді сен кенеттен от апатынан су апатынан жол апатынан әртүрлін осы аурудан осының бәрі ажал ғой келіп тұрған ауру ажал болып келе ма саған от апаты болып келеі ма су апаты болып келе ма ер, басқа бір жағдай болып келе ма әйтеуір ажал сені іздеп жүреді себебі ол сондықтан сол ажалдан аман қалудың тәсілін үйрету керек халыққа ал халық деген сол ақ өліммен өлуді ойлану керек мен қалай өлем деп ал оның ақ өлімнің белгілі бір шегі бар пайғамбарлық жас дейді ең төменгі шегі мын ақ өлім қай жақтан бастады пайғамбарлық жасқа сен жетпейсің сен ақ өлім емес ол осының бәрі ажал болып есептеледі пайғамбарлық жастан өту керек үлкендікке келу керек содан кейін сол сол алла тағала пайғамбардың шапағатын жалған бізге қанша уақыт берді орта есепмене сексен үш жас сексен үшк өзің енді әл қуатың таусылса бүкіл денең таусылса енді содан кейін алладан ақ өлімді өзіңде сұрайсың ғой алла тағала маған осы бүкіл атқардым мен берген неңді маған ақ өлім бер деп сондықтан мына жерде мына Ө, сөз деген құдірет сөз деген қасиет сөз дегенде үлкен бір мына салмақ болу керек қазіргі мына дін істерідер қарап отырсаң өздері жалаңбас жүреді жастардың өзі жалаңбас жүреді қара қалай болса солай жүреді сосын енді анау неке туралы семьяда отбасы туралы кеше имамдар айтып отыр да солар өмірдің тәжірибесін көрмеген ыстық суына күймеген өмірдің сосын оларда пәтуа жоқ сөзінде салмақ болмайды ол жүрекке емдейді себебі негізі қырықтан аспаған адамға дін туралы насихаттау болмайды ғой енді жалпы дін туралы насихатты мен айтасың мына жастарға немес, жастар айтсын ә, ау өзіне бірнесін, бірақ осы ә, үлкендік туралы әрқайсы жастар өздері айтсын өзінің өткен өмірімен сен отызға келдің ба отызға дейінгі неңді айту керек та да? насихаттау керек сен қырықтағы адамға сен өзің отызда тұрып сен қырықтағы адамға өлім туралы бұл не туралы дін айтқан ақымақтық та да? сондықтан осы пайғамбар жасына жеткен қазір біздің ғалымдарымыз бар біздерін қаншама осы үлкен сотта прокуратура осы қызмет істеген адал кәсіп істеген солар соларды насихатты айтуды сол үлкендерге беру керек та сонда үлкендер айтса ол пәтуәлы болады біз жаңағы тек қана осы араб тілін оқыған екен сол керемет дінші болады дегеннің өзі осы ақымақтықты доғару керек та бірінші жақсы аға енді тағы а... енді осы мына не нәрседе қарсылықтан тұрады да өмір деген ақ пен қара ыстық пен суық жамандық пен жақсылық осындай күн мен түн осында барлық қарсылықтардан тұрады да қандай нәрсені де мына қазақта бір жаңа осындай мақал бар да жаман айтпай жақсы жоқ дейді біз бір жақсылықты ойлау үшін соның соның қарсылығын жамандығын не екенін біз ана атаба тарихта біз ойлаймыз енді көп жағдайда мына дін болсын қандай болсын біз бір ата өткен жақсылығын алып аламыз да соны көшіріп аламыз мына латын тілін алдысақ біз керемет боламыз деген мүмкін сол кезде жақсы болған шығармыз соны алдық та бірақ өткен өмірдегі ата бабаларымыздың өткен жақсылықтары жақсылықтарының бүгінгі күндер қарсылығы бар екенін ұмытпау керек та міне қазіргін сондықтан қандай жағдайда болсын бізге қазір айтып отыр мынау қара орамал тартуға болмайды хиджаб киюге болмайды деп осымен соғыс халықтың несін бұрып жатыр да жұртқа орамал тартқыза алмай жүрген кезде енді орамал тартқандармен соғысып кетті да намаз оқығандармен соғысып кетті енді әуелі сонан да жаман нәрселер түзеп алса онда дін министрінде елбасына рахмет айтуға болады да онан жүздеген есе қайғы қас қасірет келетін нәрселер тұрған кезде осындай амалдар тұрған кезде Онан шамалы жақсы нәрсемен күресу деген осы үлкен осы рухани санасыздық жаңғыру емес мен айтамын сондықтан сана деген дегенді мен осы халық өзі айту керек сана деген әр адамның өзінде тұр да оны сананың ешқандай елбасы да ешқандай осы мына білімді қауым да оны сананы ешкімге құйып бере алмайды е құдай бала бер бала берсең сана бер сана берсең ала бер дейді құдай береді ол ойлан адамның ойлану қабілеті сондықтан адамның ойлану қабілеті неден басталады адамның ойлану қабілеті біздің ата дәстүрімізді ата анамыз қадірлеуден басталады да де біз ата анамызды қадірлемейтін болсақ ата бабамыз өскен осы нақылдарын осы сөздің қуатын қасиетін меңгермей адам саналы болу керек дегеннің өзі, өзі дұрыс емес мына ар ұятсыз ешқандай сана болу мүмкін емес сондықтан мына қазақта бар айналада ақ атау ауымызда жоқ атау дейді мына жұмыртқа туралы айтады да біз әрқайсымыз әр өзіміздің мына отауың дұрыста бір бір тағы бір мақал бар өте бір анайылау шығады да мына бір үйлендіргені айтайды да ана отауын дұрыстамай ана басқасын дұрыстап жүр дейді да дайындалып жүріп отауын дұрыста мына отау деген не біздің мына жан үйіміз сондықтан қандай нәрсені амалдан бұрын біз осы ұм, жанымызға киім беруіміз керек жанымыздың киіміне ол ақыл мінекей сондықтан адам қазіргі осы жанымыз жоғалып жатыр жанымыз көбейтіп көбейтудің жанымызды осы осындай зұлымдықтан құтқарудың бірден бір бір амалы біз қазір қазіргі уақытта мына ең бірінші ұят мына бірден ұяттың не екенін ә, білу керек сол ұяттың мын ә, дәрежесін қасиетін арттыру керек ә, елбасымыздың өзі әуелі осы құдайдан ұял үйренсе екен да нұрлы жол нұрлы нұрлы жер нұрлы отан деп құдайдың бәрін нұрлы нұрын бәрін ана дүниемен бейнелеп оады осы мына құдайдан ұялмаудан туындап отыр да осының бәрі сосын қазір қарап отырсаң мына с шығармашылық қауымдар құлдық сана деп ана орыс неғыыпты көбісі дінсіздердің бәрін сайратып қойып жатыр да әуелі біз біз мына сөз өнерін сөз өнерінен барып ақыл пайда болады әуелі мына сөйлеу қабілетімізүй неқылсақ соны меңгерсек